Сәлем, достар! Бүгін бізде подписчигіміз 50 мыңға жетті. Соның құрметіне қазір Айдайларға күшті подарка алайын деп жатырмын. Арай, Айдай, үйдегі бала шағаға. Соған біздің Айдай айтып жүрген маған «доктор набор» деп. Мына жерде қырғын ойыншық. Алаш базарда кіргенде бірінші есік. Енді айта алмаймын, мына жерде доктор набордың неше түрлісі бар екен. Қазір таңдай алмай жатырмын. Мынандай түрі де бар екен және мынандай түрі де бар екен. Доктор набордың қарғын куклалар. Біздің Арай мен Айдайға негізі талғамы жоғары. Олардың қайсысын маған «Хороми» деп айтып жүретін еді. Енді қазір доктор набор алсам ба деп ойлап жатырмын. Қазір сыйлыққа неше түрлі ойыншықтар бар екен. Басым айналып, не аларымды білмей жатырмын. Ойнайтын ойыншықтар алсам ба, жоқ әлде мынандай кітаптар алсам ба? Қазір ойланып алайын деп жатырмын. Маған мына набор ұнап жатыр доктордың. Біздің үйдің кішкентай бар, Алимансыр деген, соған осындай ойыншықтар алдым. А, достар, қараңыздар, не деген машиналар! Қалаған машиналар бар мына жерде. Бағалары өте тиімді. Мысалы, мынаның өзін мен 2,5 теңге. Еще ішінде қырғын машиналар бар. Качествосы зор екен. Қазір біз подарокке қуантайын деп жатырмын. Мына наборды Айдай қалдым. Еще жазған мынандай вентилятор. 1000 теңгеден. Бір пакет, міне, ойыншықтарын алдым. Енді қазір торт алуға бара жатырмын. Тәттілеріне кірдім. Қазір торт алайын деп жатырмын. Бізге подписчик 50 мың болғанына үйге қазір торт аламын. Достар, мен үйге келді. Мені Арай мен Айдай күтіп отыр екен. Сәлем, достар! Сәлем! Мама бүгін докторға барып келді. Иә, достар, мен бұларға алдап, докторға барып келемін деп кеткем. Сөйтіп бұларға күшті сыйлап келдім сендерге. Алимға доктор Да. набор. Мен жақсы көремін осындай. Ал мынау біздің Арай. Арикошқа. Арикош үлкен қыз болды ғой. А сосын мынау Хороми вентилятор Айдайға. Мынау А, Арай. Hello Kitty Арайға. Ал мынау Адионға. Ал мынау Аял әпшесіне. Нежный әдеп. Аял әпшесіне. Мынау біздің үйдің үш қызына. Неше түрлі сырға бар, қарасаңыздар. Кән, мам, түстері қандай? Алтын. Мам, мам, мен гүлін тағам. Мен гүлін тағам қандай? Ал мынау біздің Мұхаға, Мұхағалиға да сыйлық. Чехол. Оны Ал. чехол ескіріп жатыр. Иә, ал мынау Алимансұрға. Алимансұрға. Машина. Машина. Алимансұрға апарып беремін. Алимансұрға Кеттім, машина. Алимансұрға апарып беремін. Мынау маған да өзіме сыйлық алайын, мен де жұмыс істедім ғой деп, телефоныма чехол алдым. Апа, Алимансұрға. Иә, сосын үйге бір екі заттар алдым. Қазір кешке жейтін пирожныйлар алдым. Мама. Ота тәттілер. Мынандай торт. А, біздің подписчигіміздің 50 мың подписчик болғанына күшті ота тәттілермен Мен, мама. торт алып келдім. Мама, ашып көрейікші. Иә, қазір ашып көреміз. А, қазір Арай ашып жатыр. Мама. А, екеуі ашып жатыр. Біздің подписчигіміздің 50 мың подписчик болғанына. Мам, фантаның шығады ғой. Міне. Біздің 50 мың подписчикке. Міне, жазу тұр. Иә, күшті тойлап атап өтейік деп торт әкелдік. Енді күшті шаймен ішеміз. Иә, кешке ата апасымен бірге тойлайтын боламыз. Иә, ол біздің тортымыз. Иә. А, бұл біздің подписчик торт. Иә, біздің 50 000 подписчиктерімізге арналған. Бәрі, бәріне жетеді. Мына Мансұр жүреді машина. Мансұрдың жүрісін қараңыздар. Ашып беріңдер деп. Ашып берейін ба? Ұнады ма сендерге? Иә, мам, рахмет, қол көрмесін. Қуанып жатыр. Біздің Али Мансұр өңкей машиналарды жақсы көреді. Міне. Міне. Мама. Міне, Али Мансұрға синий трактор. Али Мансұрға мынандай футболка алдық. Синий трактор. Канман көрсетті. Тағы мынандай футболка алдық. Бұл. Күшті. Әдемі, иә? Ұнады ма сендерге сыйлықтары? Иә, мам, қол көрмесін. Мынандай торт ұнады қатты. Иә. Иә. Бірақ мына жақта жазу тұр. Бірақ оны ары оқи алады. Ярай, оқи алады, бірақ Осылай тойлап алды, тойлап атап өтеміз қазір кешке, иә, әпшелері. Иә, түнде ағаларымыз келсе. Иә. Бұл Міне, достар, біз 50 000 подписчик болған мындай әдемі торт жасаттық. Иә. Кішкене күн Міне ысықтай. YouTube. Иә. 50 000 подписчик болдық. Иә, не міне. Не.